Ассалаумағалейкум, Хадия. Уалейкум салам, жау. Жақын отыр. Түс көрдім. Талапта жатыр екен. Асманыңнан үшіптің туын. Үш соғыр жұрт. Тартпа деп төлдім. Қабырымның Бүргенде, айдақар! Енді бүргенде, арыстан отыр! Аяқ жағымда, бір тобырым бұтағым! Уәлиімнің тараған бұл бұтағым! Маған Құран оқу отыр! Ал қасымнан тараған бір тентегім, қанжарымен мені қорғап тұр! Мен өліп жатсам да, әлгі айдақар мен арыстаннан қалай құтылам деп жанталасып жатыр екен. Уа жырау, осы сұм жауап берсең деп шақырып едім. Тіс шору түлкі аулаумен тең деген. Бірде ізіне түсесің, бірде кейін кетесің. Сонда да болса жорып көрейін, ханием. Сөйле жырау. Табытта жатсан, өмір жасын ұзақ болады екен, ханием. Басына үш жалау тігіліп, оған үш тобыр жұрт таласып жатқан болса, онда 300-ге бірдей хан болады екенсің. Бірақ хан атына лайық болғанменен халқыңа ие бола алмайды екенсің. Сен өлген күні ақ барлығы да үш жаққа тарап кеткен тұр екен. Бір жағында айдақар, бір жағында арыстан, солардан қорқып жатқан болсаң, еліңнің екі жағындағы екі мемлекетке жалтақтау мен өтеді екенсің, ханием. Соңынан ерген үрімбі дағының бірі саған Құран бағыштап, атын қағазда қалдырады екен. Ал қасымнан тараған ұрпағың атын майданда қалдырады екен, ханием. Бажырау, сонда мен қайда қалам? Басыңа 300-дің жалауы босқа тігілді ме, ханием? Ісіңді елің ұнатса, 300-дің жүрегінде қаларсың. Әй! Қандық билік маған беріліп жатса, мұның өзім артылған аманат деп білем. Аманатқа қиянат етсем, бүкінде жақсылыққа жетпеспін. Сондықтан да халайық, қазақтың туын түк көтеріп жүруге ант етемін. Кенел сұлтандарын бастаған, ата-бабам азаттықты аңсаған, өлдіп шығып әбілқайыр елінен
дербес елдің құрылуына жол ашқан. Қанша қасірет, қанша қайғы көрсе де, тайсалмастай қарсы тұрар бәріне, сол кездегі батырлардың ерлігі әлі өшпей тұр мына тарих төріне. Сурово смотрит издали веков тот век 15-й, источник нашей славы, что вырвал наконец-то из оков народ казахской будущей державы. И лица ханов предстают сейчас, как символы эпохи возрождения сынов степи. Их имена звучат для нас примером поклонения. Ерекше мереке, себебі осынау жүрек жарды қуанышқа толы күнді ата-бабаларымыз ғасырлар бойы армандап күтумен өткен. 24 года живут казахстанцы под флагом независимости. За годы суверенитета страна прошла нелегкий путь, но мы многого добились.
Сегодня, во времена глобальных перемен в мировом сообществе, нашей основной задачей является сохранение главного достояния – независимости и целостности государства, мира и согласия, которые царят между народами республики. Поздравляем вас с днем рождения свободного, суверенного Казахстана! С праздником! С днем независимости! Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне арналған салтанатты мерекені ашық деп жариялаймыз. Усилия для решения задач, поставленных главой государства,
не только выведет нас из мирового кризиса, но и будет способствовать дальнейшему процветанию нашей страны. Наш район завершает 2015 год с хорошими показателями по вложению инвестиций, повышению объема промышленной продукции, строительных работ. Мы выполнили программы в отрасли животноводства. Немало сделано по благоустройству. Каждый из нас вносит весомый вклад в экономику нашего района. Несмотря на предстоящие трудности, немало запланировано выполнить в 2016 году. Подписан меморандум о проведении ремонта участка дороги Костанай-Карабутак, проходящей по территории нашего района. В предстоящем году решается вопрос разработки проектно-сметной документации газопровода высокого давления и разводящих сетей в селах Антоновка и Алчановка, строительство которого запланировано в 2017 году. В 2016 году планируется завершить работы по вводу в эксплуатацию канализационных сетей села Денисовка. И это еще не все. В условиях кризиса мы открыли новые предприятия, хлебоприемный пункт Виталмар-Астык, а это дополнительные рабочие места. Увеличивается социальная защищенность пенсионеров и заработная плата работников бюджетной сферы. Все это подтверждает главное направление социальной политики нашего государства – рост благополучия каждого казахстанца. Главная цель Казахстана – люди, которые своим трудом, ответственным отношением к истории и традициям прославляют родную землю. Сегодня подрастает молодое поколение казахстанцев, которые творческими, интеллектуальными, спортивными достижениями, успехами и победами, своими добрыми делами продвигают вперед наш район, наш Казахстан. Благодаря позитивным переменам, произошедшим за годы независимости, глобальным инициативам главы государства, нашу страну знают во всем мире, и поэтому каждый житель нашего государства уверенно смотрит в будущее и гордится, что он гражданин Казахстана. Наше главное достояние – это единство. Мы любим свой родной Казахстан. Мы любим нашу землю и степи, наши долины и реки, озера и леса. Это все и есть наша Родина. На нас возложена важнейшая миссия – сохранить и приумножить завоеванные за эти годы достижения. Дорогие земляки, от всей души поздравляю вас с Днем Независимости. Желаю каждой семье, каждому дому процветания, здоровья, мира и добра, благополучия и новых достижений на благо нашей Родины. Құрметті жерлестер, сіздерді шын жүректен тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, күш-қуат, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Жолыңыз сәтті болсын, істеріңіз оңды болсын, жеңіске қарай алға баса берейік. Құтты болсын, мейрамыңыз. Құрметті Ерлан Айтқұлұлы, Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне арналған марапаттау рәсімін өткізуіңізді сұраймыз. Дорогие друзья, представители различных сфер нашего района вносят достойный вклад в его развитие и приумножают славу благодатной Денисовской земли. Сегодня они среди нас и достойны признания. Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне орай, Қостанай облысы әкімінің грамотасы менен Денис ауданы әкімдігінің экономика және қаржы бөлімі мемлекеттік мекемесінің басшысы Рахметова Сара Финадиевна марапатталады. Награждается Крейг Виктор Георгиевич, заместитель директора по хозяйственной части ТО «Приреченская». Жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұйымдастырушысы Биязиев Зурап Магометұлы марапатталады. Грамотой акима Денисовского района в честь Дня независимости Республики Казахстан награждается Кожевникова Тамара Кирилловна, ветеран педагогического труда. Басшысы Қамбар Мұнайдан Жабықбайұлы марапатталады. Награждается Хлебников Александр Константинович, аким Красноармейского сельского округа. Леонтьевна, бухгалтер государственного
создание центра обучения языкам отдела культуры и развития языков Акимата Денисовского района. Главный специалист государственного учреждения аппарат Акимата Дельманского сельского округа. Награждается Галуша Геннадий Федорович, лесник государственного комиссийского учреждения лесного хозяйства. Награждается Губенко Владимир Вячеславович, тракторист государственного комиссийского учреждения лесного хозяйства. Путина Роза Жак-Сылыковна, инспектор, старший помощник начальника отделения по контрактной службе и вне войсковой подготовки отдела по делам обороны. Ваши аплодисменты. Шыншылыкпен марапаттарыңызбен құттықтаймыз. Егемендігіміздің көркеюіне үлес қосып, еңбекте табысты бола беріңіздер деген тілекпен ән шашуымыз қабыл алыңыздар. Спасибо, Иван Асфович.
мақсатқа жеткен екен жылғамыз. Егемендік ел бақыты ертені. О, халайық, құтты болсын қуаныш. Thank you.
сауына, жеміндей сар бидай сағының алға басындай.
гласит народная мудрость. Пожелаем мы себе, чтобы орел свободы высоко парил над древней землей Казахстана, а звезда нашего государства светила ярко и высоко. Тәуелсіздікпен арналған мерекелік бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі кездескенше сау-саламатта болыңыздар. Праздником вас, дорогие друзья, и до новых встреч!